Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгін біз 18-ші ғасырдағы ұлы француз буржуазиялық революциясы бөліміндегі 3-ші сабағымыз Наполеон империясының құрылуы мен оның күйреу себептерін айтатын боламыз. Бүгінгі сабақта сіздің білетініңіз Наполеон империясы қалай құрылды және оның күйреу себептері неде болды? Сіздің меңгеретініңіз 1-ші Наполеон тұсындағы Францияның саяси әлеуметтік дамуы. Оны әскери және мемлекеттік кемеңгер деп атайды. Оның шайқастары әскери қолқылықтарға енген. Ол қазіргі Европа тарихына айтарлықтай ықпал еткен адам. Жорықтар кезінде өзін дарынды қолбасшы ретінде көрсете білген әлем таныған тұлғаны кім деп ойлайсыңдар? Ол ақылды әрі керемет есте сақтау қабілетінің иесі Наполеон Бонапарт. Ұлы француз буржуазиялық революциясынан кейін Францияда көп деген өзгерістер болды. 1794 жылы контрреволюциялық төңкеріс жасалып, термидорлық реакция тәртібі орнады. Бұл халық бұқарасы мен монархияны жақтаушыларға қарсы буржуазиялық тәртіп еді. Бір жылдан кейін конституция қабылданып, билік 5 мүшеден тұратын директорияға көшті. Осы директориядағы дағдарысты пайдаланып, Наполеон мемлекеттік төңкеріс жасады. Ол сол кездегі Франциядағы күнтізбе бойынша 18-ші Брюмерде жасалғандықтан Брюмерлік дағдарыс немесе төңкеріс деп аталды. Алғашында консулдық, одан кейін империя түріндегі әскери төтенше өкімет билігі диктатураны орната білді. Наполеон феодалдық монархияны жойып, ірі буржуазияға, армия мен чиновниктерге сүйенген буржуазиялық әскери бюрократтық монархияны орнатты. Өзіне тікелей бағынатын төменнен жоғарға дейін сатыланған әскери полицейлік жүйедегі мемлекеттік басқару органдарын құра білді. Қоғамның саяси өмірін бақылауда ұстады, полиция министрлігін құрып, қатаң цензура орнатты. Наполеон император ғана емес, академик те болған. Ол математикадағы ізденістері үшін ғылыми академияның мүшелігіне сайланған. Сол кездегі артиллерия саласында математика ғылымы кеңінен қолданылғандықтан, математика ғылымын терең меңгеріп, кейін осы ғылымда жетістіктерге жеткен, өзінің теоремасын ойлап тапқан. Геометрияда Наполеон теоремасы деген термин бар. Наполеон революциядан кейінгі Францияның қиын экономикалық әлеуметтік дағдарыстар кезінде елді біріктіріп, ішкі күштерді жойып, өз мемлекетін бірнеше жылдың ішінде қалпына келтірген. Бұрынғы монархиялық, аристократиялық және феодалдық Францияға жаңа капиталистік заманға сай әлеуметтік құрылым алып келе білген. Бұл құрылымда ең ақылды, талантты адамдар ең жоғарғы жетістіктерге жете алған, яғни Францияда меритократиялық қоғам қалыптасқан. Ол құқықтар жүйесінде бір орталықтандырған, елге жаңа заңдар жинағын тарту еткен, азаматтық, қаржылық, қылмыстық кодекстер қабылданып, Наполеон кодекстері деп аталған. Конституцияны қайта жасаған, дворяндық сословияны түзетіп, соған сәйкес барлық адамдар заң алдында тең болған. Оның кезінде заңсыздыққа жол берілмеді. Менің даңқым жеңістерімде емес, кодекстерімде деген Наполеонның өзі. Бұл заңдар құқыққа негізделген мемлекет құрды. Еркін бәсеке мен өндірістік күштердің дамуына жағдай жасады. Наполеон дәуірі Францияда буржуазиялық құрылыстың өнеркәсіп пен сауданың дамуымен ерекшеленді. Бұл кезеңде өнеркәсіп төңкерісі басталды. Жібек және мақта-мата өндіру, әшекей бұйымдарын, қару-жарақ пен құрал-жабдық шығару кәсіптері өрлеген, капиталистік даму жеделдеген. Наполеон шіркеудің маңыздылығын түсінген. 1801 жылы ол католик шіркеуінің дінбасы Рим папасы мен келісім шартқа қол қойған, сөйтіп мемлекет дінмен біріккен. Мемлекет әскери тапсырыстар бере отырып, экономиканың дамуына ықпал еткен. Кәсіпкерлерге, әсіресе әскери саламен айналысатындарға жүйелі түрде қолдау көрсеткен. Мемлекеттің кіріс шығысын теңестіре білген, ақша айналымын реттеу үшін француз банкін құрған. Ауыл шаруашылығын табысты дамытқан,
Жалпы Наполеон реформалары Францияның капитализм дәуіріне өтуін қалыптастырған. Наполеон сонымен бірге дарынды қолбасшы болған. Шебер қимылдайтын икемді атқыштар колонналары сапын енгізген, шайқаста аттаскер мен артиллерия жаяу әскер қимылдарын үйлестіре қолдану үшін жоғары шеберлікке көтерген. Шабуыл мен қорғануды әдіс-тәсілдер мен барлау жүргізуді соғыспен шебер үйлестірген. Наполеонды жауларының көбі жек көрген, бірақ сыйлаған. Веллингтоннан бүгінгі күннің ең ұлы генералы кім деп сұрағанда ол тек қана Наполеон деп жауап берген екен. Нәтижелі жаулап алу соғыстарының барысында Франция өз аумағын кеңейтіп, батыс Европадағы ірі державаға айналған. Наполеон сол кездегі көшбасшы ел саналған Англиямен бәсекелесу үшін барлық күш жігерін жұмсаған. Жалпы 1800-1807 жылдары оның соғыстары Европалық коалицияға қарсы деп атауға болады. Ал бірақ біртіндеп жаугершілік, тонаушылық сипат ала бастаған. Жалпы Францияға қарсы 7 рет одақ құрылған. Басты рөлді Англия, Ресей, Австрия, Пруссия атқарған. Барлық одақтастардың шайқастарын ол жеңіспен аяқтап отырған. Бірақ тегеурінді одақтастардың шайқастары бірте-бірте оны тығырыққа тірей берді. 1812 жылы ол Ресейге жорыққа шықты. Осы Бородино шайқасында Наполеон империясының күйреуінің басы деп есептелінеді. Одақтастар 1813 жылы Лейпциг түбінде халықтар майданы атанған өте ірі сұрапыл шайқасқа кірді. Париж алынып, Наполеон тақтан бас тартуға мәжбір болды. Наполеон дәуірі осылайша аяқталды. Дегенмен, 1815 жылы ол 100 күндік өзінің тағы да билігін орната алды. Одақтастар Ватерлоо түбінде шайқастан кейін Наполеон екінші рет тақтан бас тартып, әулие Елена аралына Ұлыбританияның саяси тұтқынына айналды, жер аударылып. Сөйтіп, Наполеон құрған империяның күйреуімен Франциядағы бірінші империя талқандалды. Одақтастар Еуропа елдерінің картасын қайта жасау үшін, Еуропаны қайта бөлісу үшін, бурбондарды қалпына келтіру үшін, жаңа революциялық қозғалыстармен күресу үшін Вена конгресіне жиналды. Ол 1814 жылдың қазаны мен 1815 жылдың маусымы аралығында өтті. Вена конгресінің шешімі бойынша Франция барлық жер иеліктерінен айырылып, оның жаулап алған жерлері негізгі қарсыластарына өтті. Англия, Ресей, Австрия, Пруссия Францияның бұрынғы жер иеліктерін бөліп алды. Және Европаның аумақтық мәселелерін шешіп, жаңа шекарасын белгілеген қорытынды акт қабылдады. Франция өзінің жаулап алған жерлерінің барлығынан айырылып, тек 1790 жылғы өз аумағын ғана сақтап қалды. Сонымен одақтастар Францияда Бурбондар династиясын қайта қалпына келтіріп, конституциялық монархияны орнатып, қасиетті одақ құрды. Енді тақырыбымызды пысықтап бекіту үшін тапсырмалармен жұмыс істейміз. Назар аударып қарай қойыңыздар. Бірінші тапсырмамыз ұғымдарды мазмұнымен сәйкестендіреміз. Империя, меритократия, әскери диктатура, коалиция, кодекс ұғымдары берілген, жанына мазмұндары берілген. Осы мазмұндардың ретімен қоямыз. Әрине, империя ол кең байтақ аумақтарды жаулап алған ірі отаршыл мемлекет болады. Меритократия жаңа жоғарыда айтып кеткен ең қабілетті адамдарды басқару орындарына қою қағидасы болады. Әскери диктатура билікке толық ие бола отырып елді басқару болады. Коалиция, келісім, одақ болады әрине. Және кодекс ережелердің, нормалардың жиынтығы болады. Келесі тапсырмамыз жауапты сәйкестендіру. Сіздерге 5 оқиға берілген, сол оқиғаларды жылдарымен сәйкестендіреміз. Әрине,
Ресейге жорыққа 1812 жылы аттанды, Лейпциг түбіндегі шайқасы 13 жылы болды, Ватерлоо шайқасы 1815 жылы болды, және Франциядағы империя жылдарымен жоғарыда айтып кеткендей сіздерге 1804 жыл мен 1814 жылдар аралығы болады. Ал Вена конгресі 1814 пен 15 жылдардың аралығында болған. Өте жақсы. Келесі тапсырмамыз Наполеон соғыстары барысындағы сұрапыл шайқастардың сипатын, ақиқат не жалған екендігін анықтаймыз. Әрине, Трафальгар шайқасы бұл Нельсон бастаған ағылшын флотының 1805 жылы француз-испан эскадрасын талқандап жеңуі. Бұл 19-шы ғасырдағы ең ірі теңіз шайқасы. Әрине, бұл ақиқат. Бородино шайқасы да 1812 жылы 26 тамызда тарихта болған ірі шайқастардың бірі. Бұл да ақиқат. Дұрыс таптыңыздар. Келесі Лейпциг, әрине бұл халықтар шайқасы деген атпен енген сұрапыл шайқас. Бұл да ақиқат. Барлық жауабы ақиқат болады. Өте жақсы балалар. Сонымен сабағымызды қорытындылайық. Наполеон күреске толы ғұмырын тарих бетінде мәңгілікке жазып қалдырған. Ол қарапайым лейтенанттықтан императорлыққа дейін көтерілген әскери стратег, реформатор, француз халқының мақтанышына айналған тұлға. Бүгінгі сабағымызда біз не түсіндік балалар? Наполеонның 1769-1821 жылдар аралығында өмір сүргендігін, және ол 1804-1814 жылда Францияның алғашқы императоры болып Францияны бірінші империя атандырған мемлекет қайраткері, Франция заң жүйесінің авторы, ғалым, реформатор, Францияда өнеркәсіп төңкерісін жүзеге асырушы, дарынды қолбасшы және француз халқының мақтанышына айналған тұлға екендігін біз бүгінгі сабағымыздан білдік.